Жарық, дыбыс, мотор. Ассалаумағалейкум, қазақ елі. Қайырлы кеш, ән сүйер қауым. Ұлттық арнада жұлдызды жұптар жарыса екі жұлдыз. Біздің жұлдыздарымыз бүгінгі сайысқа үлкен дайындықпен келген сияқты. Иә, толықтай келісемін, себебі олар бүгін халық жадында мәңгі қалған қазақ композиторларының әндерін шырқамақ. Олай болса, нағыз таланттардың өнерін бірге тамашалайық. Алдымен құрметті көрермендер, бүгінгі бағдарламаның құтты қонақтары қазылар алқасымен таныс болайық. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, парасат және құрмет ордендерінің иегері Майра Ілиясова. Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, парасат орденінің иегері, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, Нұрсұлтан қаласының құрметті азаматы, музыкалық өнертану академиясының профессоры, композитор Төлеген Мұхамеджанов. Екі жұлдыз бағдарламасының тұрақты төрешісі, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, өнертану ғылымдарының кандидаты, профессор, әнші Толқын Забирова. Құрметті қазылар алқасы, құтты орындарыңызға, жайғасуларыңызға болады. Қошеметтеріңіз. Ал енді өнер аламанына шыққалы тұрған жұптармен таныс болайық. Актер, Қазақстанның халық әртісі, өнертану ғылымдарының кандидаты, профессор Тұңғышбай Жаманқұлов, және Серпер жастар сыйлығының лауреаты, әнші актриса Салтанат Бақаева. Нағыз талант иесі, Шымкент шоу театрының директоры, актер Берік Тұрсынбеков, және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, мемлекеттік дарын сыйлығының иегері, әнші ұстаз Айгүл Иманбаева. Жылдың ең үздік актрисасы, көрермен көзайымы Дариға Бадықова, және Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, ерекше үнімен халық жүрегінен орын алған әнші Жұбаныш Шексенұлы. Келесі жұп, пара олимпиада ойындарының екі түрі бойынша кәсіби спортшы Севда Алиев.
Ева мен мемлекеттік дарын сыйлығының және халықаралық Славян базары байқауының бірінші орын иегері талантты ән жолдарыңыз Әмре. Келесі жұбымыз актер, сегіз ғырлы, бір сырлы сері, Тәуекел мүсілім және опера әншісі Зарина Алтынбаева. Тележүргізуші, продюсер Айкерім Есенәлі мен хитмен әнші-композитор Ғазизхан Шекербеков. Кәсіби боксшы, бокстан олимпиада ойындарының екі дүркін күміс жүлдегері Әділбек Ниязымбетов және ажарлы қылықты әнші қыздарымыз Балжан Бидаш. Қошеметтерімізді аямайық. Құрметті көрермендер, біздің жұптарымызға бүгін кешіміздің басты кейіпкерлері. Төрешілеріміз төрде, қатысушы жұптарымыз ортада, дауыс беретін қолдап отыратын көрермендеріміз де отыр. Ендігі кезек әрине бағалау ережесінде. Өнер бәйгесіне қатысып жатқан біздің қатысушыларымызды қазылар алқасымен қатар залда отырған көрермендеріміз бағалайтын болады. Сонымен қатар көрермендер дауысы арнайы екі жұлдыз мобильді қосымшасы арқылы жүргізіледі. Иә, әр жұпқа берер ұпай, құрметті қазылар алқасы, құрметті көрермендер, қатысушылар санына байланысты. Демек, бүгін жеті жұп қатысып жатқандықтан тиісінше бір мен жеті арасында болады. Бір рет қойған ұпай екінші жұпқа өкінішке қарай қойылмайды. Иә, дұрыс айтасың, ғалымжан, қазылардың да көрермендердің де берген дауыстары пайыздық көрсеткіш бойынша есептелінеді. Төрешілер мен көрермендердің берер дауыстары тең, яғни 50-50. Әр бағдарлама сайын ең аз дауыс жинаған жұппен қоштасатын боламыз. Қазақ музыкасының өзіне тән ерекше бояуы бар, сол бояуды жоғалтпай, көркем жеткізуге ат салысып жүрген жұптарымызды қолдайтын ол әрине Serious Band. Бүгінгі кеште қазақ композиторларының әндерін тек табиғи дауыста шырқайтын жұлдыздарымызға сәттілік тілей отыра сіздердің ыстық ықыластарыңызбен сахна сыртына шығарып салайық. Бүгін бүкіл қазақ даласы ән шырқайтын болады. Ендеше екі жұлдыз жарысын бастаймыз. Гүлнұр ханым, сіз соңғы рет ауылға қашан бардыңыз? Шынымды айтсам, ғалымжан, ауылға бармағаныма біраз уақыт өтіпті. Сен айтқаннан кейін ба білмеймін, кеудемді бір сағыныш билеп тұр ауылға деген. Ендеше алғашқы жұбымызбен ауылға саяхаттап қайтсақ. Көңілкей, енді бір түнектен жарыққа шыққандай, бір үлкен арқаңнан күш түскендей, ауырмақ жүк түскендей. Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. 8-7-7. Ең жоғары ұпайлардың бірі. Неліктен ең жоғары ұпай? Тұңғышбай аға мен Салтанат сіңілім сахнаға шыққан кезде, мен бар шынайы өзімнің пікірімді жеткіздім деп ойлаймын. Сондықтан да бұл ең үлкен ұпай. Жүрелер енді Тұңғышбай ағаны сыйлап, бізге қатты бір сондай жаман пікірлер айтпайды. Айтса да бір жұмсақтап, кішкене сөйтіп айтады да енді әрине Тұңғышбай ағаны сыйлап жатқандары. Оның енді қасында мен де кішкене бір сөз естісем де ол бір жұмсақ түрде деген сияқты. Енді мен талай жарыстарда болдым, әсіресе кино мен театрдың төңірегінде. Талай нәрсе естідік, әділетсізді бағалар бестігенбіз, оны да өткіздік басымыздан. Ал енді көбіне көп маған онша өмірімде әділ қазылардан қолпаштау көп болған жоқ. Мен ойлаймын, кішкене сәл-пәл көп төбелді. Екінші айналымдағы ән Тұңғышбайға таңдады. Үйлеріне барып Тұңғышбайға мен бірге дайындалған кезіміз болды. Бір рет сөйтіп дайындалдық. Мен қобалжып тұрмын, өйткені өзімде білемін, кішкене шикілік бар.
жастығымның көсі бұрқыраған ауылы. Жусан әмен жуасы жұрқыраған. Енді кейде мына өнердің бір арқасы болады, арқа. Әр өнер бір арқа бар. Сол сахнаға шыққанда сол арқа қосып, жаңағы қателіктердің бәрінен шауып өтіп кететін сияқты болып тілеймін, бір алладан солай болсын деп. Ең алғаш болып қазір сахнаның шымылдығын ашасыздар. Жалпы көңілге қалай? Толқулы әрине, енді бәрінен де бастау қиын деді ғой, бастағаннан кейін тастау қиын. Сондықтан бүгінгі кештің градусын, температурасын біз беруіміз керек, сондықтан біз өте жауапты көтеріп көңілді дегендей. Сәттілік тілеймін, сахнаға шықсаңдар болады. Сәттілік, сәттілік. Сахнада жүрінің өзі бір бұксерінде өнерді құбылыс болып келген кісілер ғой. Тұлғаға айналған, аңызға айналған аттар. Сол себепті Тұңғышбайғаның осы бір шыққанның өзі не тұрады дейінде. Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. Қошеметтеріміз айымаймыз, құрметті көрермендер. Ортаға келіңіздер.
Тұңғышбай Мырза. Салтанат. Бағаларыңызды, пікірді естейік. Қазылар алқасын. Қайда кеттіңіздер? Тұңғышбай Мырза. Бәрі бір жоғары ұпай өліп кетіп барады. Қошым өте қойық. Қазылар алқасының пікірі қандай болады екен. Төлеген Мұхамеджанұлы, сізден бастасақ. Мен шын жүрегімнен тұқа өзіңізге, салтанат қарындасымызға алғысымды айтқым келеді. Тұқамен бірге осындай жас қызымыз ауыл туралы ән шырқағаны, ол ауылдың ешқашан өлмейтұғынын көрінісі деп ойлаймын. Рахмет сіздерге. Рахмет. Келесі енді пікірді Майра ханым өзіңізден естігіміз келіп отыр. Әрине керемет, ең кереметі осыдан бір 20 жылдай бұрын мен сахнада тұратынмын. Менің ұстазым Тұңғышбай аға актер шеберлігі сабағынан осылай тұрғызып қойып бізді біраз. Енді бүгін... Кейг алға болды. Бүгін менің осындай тамаша асыл ұстазым керемет ән сап біздің алдымызда тұр. Жалпы мынау әншілер көбінесе дауысқа салатын болса, актерлар ойнағанда бұл кісілер жүрекке салады. Маған ұнады, өте ұнады. Қошеметтеріңіз Тұңғышбай Жаманқұлов, рахмет. Салтанат Бақаева. Шында да тіпті мына екі жұлдызды тастап ауылға кеткім кеп кетті менің. Шынымды айтсам, әннің құдіреті әсерлі болғаны солынау. Мысалы, Тұңғышбайдың қоңыр дауысы арқылы. Әрине дауысымнадай шатқанда көлемде емес, бірақ сол айтқанында бір не барда шындық бар. Ол өте жақсы дуэт болды. Салтанат енді алғаш болып орындағаннан кейін бекен сәлде болса да бір қобалжуды байқаған сияқтымыз біз. Мүмкін дауысымнан сол кішкене қобалжу білініп қалған шығар. Ол дауысымның қобалжу емес, сенде тегінде ауыл жатыр. Ауылдың қидың иісі түтін жатыр. Соған қобалжыдың жүрегің толқыды. Өз солай болу керек деп ойлаймын мен. Шынында да біз де толқыдық, мен өгіздей болдым, мен де толқыдым. Көңілде сезім гүлі бір жарса, сол жүректен шыққан ән жүрекке жетер хақ. Келесі әнде дәл сондай махаббатқа толы туындылардың бірі. Жүректі тербейтін сезімге толы лирикалық әндер құлақтың құрышын қандырып ерекше бір сезімге бөлейді ғой. Солай ма, Ғамжан? Ұлттық арнада өткен Қазақтың жүз әні теледуманда үздік әндердің қатарына кірген Ескендір Хасанғалиевтің әні Гүл сезім орындайтын нағыз әртістер Айгүл Иманбаева және Берік Тұрсынбеков. Біздің айтатын әніміз Ескендір Хасанғалиев ағамыздың Гүл сезім деген әні. Бір өте әдемі ән енді бар ғой. Мен өзім қаншаны сатира актері, комедия актері болған менімде ән айтқан кезде жаным бәрі мен ана бір лирис, бір жай сондай әндерді жақсы көремін. Мен өзім айтқанды да, сондай әндерді тыңдағанды да жақсы көремін. Берік, сен өзіңді көрсетуің керек. Қарашы, Айгүлдің тембрі қалғандай. Да? Мақтамас, қорқасы. Дауысы шығып жатыр. Сен дауысың шықпай жатыр, да? Ты буквально сен осы жерде Джодасын болуың керек. Джодасын. Негізгі драматизмі бар, жауапсыз махаббат, екі адамның сүйе тұра қосылмауы, сондай бір дүниелер айтылғанда, сөздің, мәтіннің астарында соны ашуға тырысамыз қолдан келгенше, яғни мотор дейміз ба, жүрегімізді іске қосамыз ба. Сезіңмен айтсаң шығады ол. Ай, беші сезіміңді қайын кетеді. Қатып қойғанбыз ба, немене? Қобал жетін нәрсе тек қана жаны жүрекпен жеткізу ғана болып тұр. Жүрегім қосыла ма, қосылмай ма, біздерді енді. Баяғы ескі махаббаттардың бәрін ашу керек болып тұр енді жүректе тырналап. Өткен аптада сіздерге кішкене Толқын ханым басқа ән орындаңыздар. Өздерің мінездемелеріне қарама қарсы ән орындаңыз. Сіздердің халық шоу күтеді дегеннен кейін осы әнді алдық. Бізден кінә жоқ таңдауда. Алданып қалдық. Ал енді бүгінгі орындайтын әніміз Ескендір Хасанғалиев ағамыздың Гүл сезім әні. Гүл сезім әні, ендеше. Сәттілік сіздерге сахнаға шақырамыз. Өмірде тағдыр айда
жүрсем өзіңменен. Кезім бол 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 жайна, қайғы мұң сезілмеген. Тұңғиық көзіңдегі бөледім шапағатқа. Бұл нәзік сезімдегі бұл әлде махаббат па? Бұл нәзік сезімдегі бұл әлде махаббат па? Сағынысқа жасырып басыла алмай. Келеді құшақтағым, келеді еркелегім. Ешкімге ұқсатпадым, не деген көркем едім. Ешкімге ұқсатпадым, не деген көркем едім. Жанымның мұнарасын маған сені тәңірдің өзі берген. Пейіште періштелер жылағасын. Бейнеңе жалтандаған. Керемет орындау болып жатыр, Ғазизхан. Ау, тамаша. Мен сізбен сол мақтай берсін деп вальске шақырып отырмын. Қалай болып жатыр? Сіз енді әнші ретінде қойылым Айгүл мен Беріктің орындауы ұнап жатыр ма? Бағана дайындықтан бері көрдім, екі актер қосылған, сендіріп жатыр. Бұл әлде махаббат па? Бұл әлде махаббат сияқты бір. Иә. Бұл әлде махаббат па? Бұл нәзік сезім еді. Бұл әлде махаббат па? Тұңғиық көзіңдегі бөлендім шапағатқа. Сіздер билеп жатырсыздар, мен тыңдадым. Образдары екеуі кәдімгі кіріп, көздерін жұмып, қар, бәрі керемет болды. Атмосферасы былай қай жерден кетіп қалады екен деп тыңдап отырдым. Бес жерден Берік аға дайындықта басқаша айтты, қазір концертте кәдімгі мықты айтты, жақсы айтты. Берік Тұрсынбеков, Айгүл Иманбаева, қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер. Қазақ сахнасында талай әншілеріміз орындап жүрген керемет лирикаға толы әндер мен шығармалардың нағыз хас шебері деп айтсақ болады. Төлеген Мұхамеджанұлы, қалай сізге ұнады ма осы орындау? Мынау енді жалпы сіздерге бүгін жасамады ма? Мынау үстінен түскен кішкене қар. Жұтып алдық біраз. Соған кішкене. Бірақ жалпы өте әдемі, оның барлығын мысалы сүреттегенде жақсы әсер етті. Сол сондықтан мен өзім сіздерге іштей ризамын. Рахмет, рахмет, пікіріңізге рахмет. Бір жағынан шынайы болған секілді осы. Қар жауған кезде дәмін көреміз ғой, барлығымыз рас қой, сондай секілді. Толқын ханым, болашақта Берік мырза мен Айгүл ханым сахнада бірге ән орындап, яғни дуэтте бейнебаян түсіріп жатса, қалай қарар едіңіз? Гүлнұр, сен тура қазір менің ойыма түсіп отырсың. Расында да қазір мен үшін өте бір керемет бейне болды. Екеуі де керемет образ ұстап алған, әсіресе Айгүлек. Енді кішкене басымды болды Берікке қарағанда. Берік, енді сен де сахна төрінде қаншама жыл жүрсің, кішкене ашылмайсың ба? Толқын, шынымды айтсам, жаңа шынман мына қар жауып жатқанда менің ішімде не тұрған айтсам, мен ішімде қараулаймын ба деп. Сондықтан енді кешірім сұраймын. Айгүл, мына жерде онда екі адам үшін образ салып жатқан кезде сен өзің айдалада жүр екенсің ғой өз ойыңмен. Бүгінгі сіздердің мына көрсеткен нөмірлеріңізге мен тәнті болып отырмын. Рахмет. Рахмет, рахмет. Ендеше, құрметті көрермендер, қошеметпен біздің жұбымызды сахна сыртына шығарып салайық. Өткенде қатты сынға салынды бұл жұп.
бір жерде уақытысымен... Иә, түспеді ма? Уақытысымен түскен жоқ, иә. Сонымен бірге әрине мыналарда әннен өзі ұтымды. Иә, дұрыс. Әні өте әдемі. Сәл мүмкін тембрально дауыстары... Сәйкес келмейді ма? Сәйкес келмейді, иә. Сәйкес келмейді, тембрально. Иә. Бұл арада... Тұңғыш баяғы мен, иә, салтанат сияқты. Сол жағы... Олардығы күшті. Нюанстары бар да. Қарларыңыз бір қайда тұрмыз бағанда керемет мынау бір ерімейтін қар болған кезде ана тұрды да қалды ғой қар біреу екі талы ішіме кірді мына жерде тұр біреуі мына жерде тұр оны ұятты бәрін жиып қойнына бүйтіп керіп алып ән айтып тұрмын ғой вообще не істейсің енді өте ыңғайсыз болып соны бүйттім да тұра бердім бүйтіп көрініп тұрды ма бәсе теріс қарап бірде жазып жатырсың көрініп тұр ма не аға сол көрмей ақ қойсаңыз болады бірақ онысы ешқандай дауысқа әсер етпеген секілді менде білінбеді сол жаңағы қардың аузыма түсіп кеткендігінен ба өзіммен өзім берікке қорқа бастадым бір кезде бар ғой құдай ай тоқтап қалмаса екен деп содан кейін иә сондай бір толқыныстар болды негізі мен өзім шынымды айтайын дайындықта өзім ұнаған еді мынаған онша ұнамады ғалымжан сенің ән әлеміне еніп сезім жетегінде кететін кезің бола ма енді тек қана менде емес бәрінде болатын сияқты әсіресе жаңбыр жауған сәтте әр тамшысымен жүректің қалын шертер бір ән тыңдасам балқымай тұрмаймын мойындаймын түф шіркін ай ендеше сондай бір әдемі сыршыл әуенге толы әнді орындайтын жұлмысты ортаға шақырайық әйгерім есенәлі және ғазизхан шекербеков енді ән ұнағаннан кейін оны айту қиын болып жатқан жоқ бірақ дайындықта әрине бәрі оңай болады сахнада ол қиын мен үшін қиын тұс ол бір сыр қалған немесе қасқа алдына келеді да бұл мынау ән таза бір махаббаттың әні романтикалық ән екен мен оны әнді таңдау процесінде ойлаған жоқпын бірақ біз дайындықты бастап кеткен кезде содан кейін енді не істеймін деп күткен кезімде келген адамыңды көрген кезімдегі сенің конечно мен сені келгеннен кейін жылатып тұрып айтып жатырмын да кешірші деген сияқты мен күйеуіммен келісім болған жұппен жаңағы ер азаматпен ән айтады екенсің жаңағы шекараларды біл деді әнуар мені өлтіреді просто біз келіскенбіз күйеуіммен танысып алу керек негізінде жақсы жігіт бұл қыз негізінде иә менің де келіншегім бар осындай мен үшін тың ол үшін тың нәрсе жасап отқанда өзінің сүйікті келіншегі сахнада біреумен қол ұстасып тұрса жүрегі қандай болады мүмкін күйеуім түсінер мүмкін енем түсінер мүмкін атам түсінер бірақ оның айналасындағы орта қалай қабылдайды барып ана келінің не істеп жүр десе ол мен үшін ұялып қалады ғой сол нәрсе мені қынжылтып тұр шын айтсам ол біздің қоғаммен санасатын болсақ ол дұрыс біздікі енді әйтеуір сол өнерге келгеннен кейін аяғына дейін сол ойнап шығу сендіру халықты деген сияқты әйтпесе туыс тума деген менде де бар оның бәрін ойлай беретін болсақ онда келмей үйде жату керек еді сол туысқандардың қасында білмеймін бір ғазизханды көндіріп маған тиіспей бірдеңе қылшы деп айтуға көндіремін енді қазір қолымнан келетін шығар деп ойлаймын өйткені жеке өмір маңыздырақ қандай әдемі екеуіңіз де аппақ образдарыңызға сай бүгін бір ән шырқайтын шығарсыздар қандай ән бұл менің сүйікті әпкем гауһар әлімбекова әпкемнің әні көктемгі жаңбыр деп аталады яғни әнді таңдаған ғазизхан әкеңіз иә иә біз көлікте кетіп бара жатқанбыз әнді ауыстырайық деп қойып көрсетті тыңдап көрдім маған қатты ұнап қалды сол жерде айтып көрдік сөйтіп шешім қабылдадық біріншімен салыстырғанда қазір кішкене сахнаға үйреніп қалдым енді ән айтуға үйреніп қалдың ба ол қыз қазір маған той бар ма деп жүр тойлар шықса шақыр деп жүр ма менің ойымша жоқ мен тойға шықпайтын әнші боламын байқауларға қатысатын деп қойсаңызшы иә басында бәрі сөйтіп айтатын сосын келетпейсіз ғой қалжың ғой иә ендеше сіздерге тек қана сәттілік тілейміз рахмет сахнаға сіздерді шығарып салайық сәттілік
әйгерімге бәрі жарасымды қол алып жүргені, бірақ жүректен әдемі айтып жатыр. Бұл кісілердің кішкене дайындығы аз болып қалды бір белгілі себептермен, бірақ екеуі бір біріне өте жарасымды жұп. Ғазизхан Шекербеков, Айкерім Есенәлі, қошеметтеріңіз. Әсем, әуен, керемет орында. Келіңіздер, ортаға келіңіздер. Әйгерімнің өте әдемі, тәп-тәтті, нәзік үнімен Ғазизханның үні сонда бір керемет үйлесімдік тапқан сияқты. Біздің ойымызша ау. Майра хан, сізден бастасақ. Әдемі жұп. Біз Әйгерімді 15 жылға жуық Таң Шолпанның ең алғашқы жүргізушісі, тамаша журналист, керемет сценарий жазат. Енді ән айтып тұрған мен бірінші рет көріп тұрым. Және образын өте жақсы жасаған. Ғазизханға келетін болсақ, шляпыңды алып басына кидіргенің вообще керемет болды. Саған өте жарасады екен Әйгерім. Ал енді сенің әдем қылығыңмен оның басына бір айналып қайта кигізе сағаның да керемет болды. Рахмет көп-көп пікіріңізге, Толқын ханым. Әйгерім өзі журналист ретінде мықты, Ғазизхан әнші ретінде, композитор ретінде. Бұл жерде біз әрқайсын талдап, әрқайсына баға бермейміз ғой. Бұл жерде біз жұпқа баға беріп отырмыз. Мен бүгін сіздерге кішкене сенбедім. Мына әйгерім әрең жүрді бір... Қорқу болды ма, толқыныс болды ма, білмеймін, мен солай сездім. Әттің-ай деген бір нәрсе барды, біреу мұқты болған мен, екіншісі кішкене төмендетеді өзінің жұбын. Сондықтан да бұл жерде көбірек жұмыс істеу керек, бірге, бөлек емес, бірге.
Бізде мынандай болды да, жаңа сахнаға шығайын деп жатқанда біздің жүргізуші бауырымыз келіп Айгерімге сенің күйеуің отыр деп бәрін бүлдіріп кетті. Мен кінәлі барлығына. Сөйтті де бұл кісі күйеуінен қорқып қалды, мына жерде мен күйеуім бар. Жолдастары келсе де, жұбайлары келсе де құлақтарына алтын сыра, бұл жерде ең бастысы сахнаға шыққан жұп ерлі зайыпты сияқты шығу керек. Бір бірлерін жақсы көріп, бір бірлерін сырларын ашып, сосын үйге барғаннан кейін миларын жемеңіздер деген әңгіме ғой. Жоқ, сондай болды ғой. Бұрынғы жігіті қарап тұрғаннан кейін ыңғайсызданып қалды. Жоқ, сенімсіздік білдірмеңіздер. Рахмет Толқын ханым. Керісінше бір бірлеріңізді сүйіп тұрғаныңыз керек. Дұрыс, өте орынды пікір. Ғазизхан Шекербекова, Керім Есенәлі. Көктемгі жаңбыр болса да ғашық болған қыз күздің жапырағындай образы шыққанда дірілдеп өз өлең айтқанда дірілдеп тұр. Қайдан ол интонационный таза айтады? Бағанағы мынау үшеуін салыстыратын болсақ, сәлмалар деңгей төменде болып қалды. Екеуіңіз де сахнада әдемі жарасып тұрсыздар. Шыны керек ол, ешқандай артық мақтау емес. Сәл де болса да қобалжу болды, иә? Емес, кәдімгідей қобалжу болды. Жаңа өзім шығар кезде ғалымжан айтып қалды да, мына жерде Ануар тұр деп. Тек шок болды менде. Ай, ол не істеп жүр деген сияқты. Мүмкін ол әсер етті ме, мүмкін ол әсер етпеді. Білмеймін енді. Яғни көрермендер білмейді ғой, иә. Шыны керек, иә, менің жолдасым тұр деп. Менде шамалы дезориентир болып қалды, мойындаймын. Оны жолдасым сахнада отырса, қобалжу басым. Әрине, енді мен күнде өнер көрсетіп жүрген әртіс емеспін, мүмкін тәжірибе жоқ шығар. Иә, иә. Мүмкіндік берсе кейін енді жаңа айтып жатыр ғой, ерлі зайыпты сияқты болыңдар деп. Мүмкін көрсететін шығармыз енді. Бойжеткен күнімізде қыздардың сұлулығын, махаббатқа адалдығын жырлайтын әндерді естігенде, сол әндердегі қыздардың образына қалай кіріп кеткенімізді өзіміз байқамай қалатынбыз. Енді Гүлнұр ханым, мөлдірлік, сұлулық тұнып тұрған әндермен тәрбиеленген сізден түсінігі теңіздей терең, санасы сәулелі, көркем мінез иесінің символын көремін. Артық айтып жүрген жоқсың ба ғалымжан, бірақ рахмет көңіліңе. Осынау қазақ қыздарының бейнесін сазды әнмен жеткізген Бейбіт Оралұлының «Нұр бейнең» атты әнін келесі сахнаға шығатын жұп тамаша орындап шығатынына сенімдімін. Олай болса сахнада Жұбаныш Жексенұлы мен Дариға Бадықова. Қарсы алыңыздар. Бірінші бағдарламада өзімнің сахнада жаңа жұмысыма өте көңілім толмады. Мен ойладым, мына Дариғадан кейін қазір Жұбаныштың айқай деген дауысы шыққан кезде екеуі бұл жерде екі жұлдызды жарып жіберіп, ең жоғары бал менен алады деп ойлағам. Бірақ та өкінішке орай ритмінен де шығып кетіп, енді кәсіби әншіге бұндай әрине нәрселерді жасауға ол енді қате деп есептеймін. Жұбаныш бұл жерде енді маған ренжіген кісі енді, дегенмен сахнадағы енді тәжірибесі маған қарағанда ойбай, енді салыстыруға келмейді ғой. Ондай нәрсе күткен жоқпын. Қазылардан да жалпы бәрінен ұят болып қалды ау деймін. Келесі ән мен таңдаған ән. Кәдімгі таза эстрадалық ән, сондай бір біздің бір бала кезімізді еске түсіретін сондай бір жақсы әндерімді арнайын. Дыхание алмасам болады ма? Арнайын. Көп боласың. Кәп тұр ешкі осы. Армандаймын, қиялдаймын, әрдайым. Әндерімді арнайын. Бұл жолы енді ондай қателіктер жасамауға тырысамыз. Өзімде дайындалам, ол кісімен де дайындалам. Енді дайындық бар енді. Жеңеміз. О, жеңіске қарай. Жеңіске баруға мен Дариғаға, Дариғаны қолдаймын. Дауыс беремін десеңші. Жүріңіз. Біз репетицияға барамыз. Образ керемет болып тұр. Қандай өзі бір итальянский стилде бір ән айтпайсыздар ма Жоншаға? Мен күн болып, Дариға ай болып.
солай екен саған. Айнекін бол. Айнекінде жақсы ғой. Жоқ, оған тұқпасы. Сәттілік сіздерге. Рахмет. Жұбаншаға. Біз мына жерде сіздерді қолдап отырамыз. Рахмет. Шапалағымызды аямаймыз ендеше. Кеткен күндер ай, алыстағы күн мен ай, аяулым нұрға бөлеп жанымда, нұр бейнемді сағында. Алғаш тыңдағанда бір ерекшелік ешкімге ұқсамайтын басқандардың тембрінде басқандардың жүрегі де басқаша сияқты болып естіледі. Бірақ екеуінің үндестік дауыстары шырқырағанда адамның енді төбе шашы құйырып шыбырлады екен. Жексенова, Дариға Бадахова. Қошеметтеріңіз, қошеметтеріңіз қатырақ, қатырақ. Тамаша орындау болды. Аха, не деген әні расыменде. Толқын ханым, сізден бастағымыз келіп отыр, себебі бірінші кезеңде Жұбаныш Мұрзаны кәдімдей сыңғалған болатынсыздар. Ол кезде солай болатын болып. Бүгін қалай болды? Жұбаныш өзде біледі ғой менің. Әділ баға беретінімді. Енді
Бұл жерде Жұбаныш жаным, сен дегенде жыр дайын десе, қыздың арманы жоқ қой, құдай ау, шіркін ай. Ой, не деген, не деген мынау, не деген керемет сөз. Маған ұнады, жүректен шықты, жақсы айтылды, екеуі де мықты вокал жағынан кішкене ана жерде енді Жұбаныштың ауытқып кеткені болмаса, білмеймін енді мен соған көз жұмғым кеп отыр. Айтпасам болмайды десеңші. Бірақ та айтпасам естімегендей болып қалам да. Естідім, бірақ та кешірдім. Соны жұмасаңызшы бір жол. Енді Дариғаға келетін болсақ, сіз случайно консерваторияны бітірген жоқсыз ба? Жоқ, жүргенімізді бітірдім. Өте әдемі дуэт болды. Мен сіздерді келесі айналымда өте қатты күтіп отырмын. Енді бұл мақтауға Төлеген Мұхамеджанұлы қосыла ма екен? Қосылғанда қандай деген? Жалпы біріншіден өте әдемі ән. Жалпы мынау Дариғаны айтатын болсақ, Дариға, сіз бәрін тастап әнші болмайсыз ба? Екінші дауысты айтпай ақ қоюыңыз керек еді, ана жерде бір терцияға төмен түсем деп. Қиын сонда. Кішкене нетіп қалдыңыз, иә. Сондықтан иә, оны енді біз естімесек те көрермендер естиді ғой. Оны көз жұмамыз. Ол жерде көз жұмалмаймыз ғой. Сондықтан бұл арада жалпы өте әсерлі жұп болды, маған ұнады. Әрине екеуі де керемет әнші. Екі әншінің бірге қосылып ән айтқанда қандай керемет, сондықтан құтты болсын. Қазылар алқасы менің ойымша өте жоғары баға қоятын секілді енді пікірлеріне қарағанда. Дегенмен бағдарламаның соңында білетін боламыз. Ал құрметті көрермендер, қошеметпен керемет жұпты сахна сыртына шығарып салайық. Екінші доспен айтам дегенде айта алмай қалды. Ол енді біз жасырғанымен оны сүйіп жақсы білетін адамдар да болады. Екінші қайталағанда жиналды. Жоқ, екіншісінде, бірақ енді біріншісін бәрі ол есте қалады ғой. Бірақ екеуінде дауысы жақсы. Дариға деген кәдімгідей әнші ғой. Иә. Басқа жерде, басқа кезде де жақсы айтып отыр ма Дариға? Иә. Менің есімнен шығып кетті, бір мына дауысты қайталап аламын деп. Жаңа екінші дауыс. Әйтпесе екеуміз айтып жүргенде ол нотасын бәрі мен есімде, ана бірден мен сол жерде есімде екіншісіне түсіп қалдым, ол сәл қисық түстім да. Мен содан енді бәрі музыканттар біліп қояды оны. Мына негізі біздерге қатты білінбеді. Жоқ жоқ, соны осы күшеу айтпағанда оны ешкім білмейтін еді. Мағынасы мазмұнды, сөздері маржандай, әуені қиялыңды алысқа апарып тастайтын әндерді тыңдағанға не жетсін шіркін? Рас айтасың, кейде сені осы әннен басқа ешкім түсінбейтіндей көрінеді. Иә, дәл бұл оймен келесі жұбымызда келіседі деп ойлаймын. Бірін бірі түсініп, ән әлемінде қалықтайтын қос аққу күзгі жаңбыр әнін орындамақ. Олай болса, Әміре мен Севдалиеваны қарсы алыңыздар. Бүгінгі кештің көшбасшысы Севдалиева және Әміре. Тамаша. 18.1%. Бұл әнді сен өзің таңдадың. Сенің таңдауының бұл әнге түсуі саған әннің ұнауы деп білемін. Әрі әнді сезінесің деген сөз. Сондықтан сен әнді барынша шашуын керек. Ал мен саған қолдау көрсететін боламын. Бұл әннің мағынасы жаныма жақын. Қандай қиындық болмасын, жылама. Тек алға ұмтыл дегенді білдіреді. Мен мұнда отырайын. Сосын осылай бастайық. Біз екеуміз де мұңды боламыз. Сен өз өміріңмен сыр шертіп. Менің жасым 14-те болатын. Жол апатына түстім. Сол кезде менің омыртқама тиген қатты зақымнан екі аяғым жансызданып қалды. Бұл әнді біз күлмейміз. Мені толыққанда адам, тұлға деп біліп, араласатын жандарды жақсы көрем. Ал Әміре менімен дәл солай араласады. Мен ұнатпаймын мұндайды. Бір саты төмен қарап, аяп, олай керек емес деп ойлаймын. Біздің менің бастап өзім мақсатым бір деңгейде екеумізді көрсету. Жұбымыз әдемі өнер көрсетсе, сол әнімізді көрермен қабылдаса, біз қуанышты боламыз. Теледидардың ар жағында отырған көрермендер бізді қолдаса,
бөліп жармай, бұлардың жағдайы осылай демей, таза өнерімізді, сол өнерімізді шынайы жеткізсек, біз қуанышты боламыз. Жақсы орындап шығамыз, солай ғой. Ендеше сәттілік бізге. Әрине орындаймыз. Негізі қатты қиын емес қой, бірақ соңында қиындау партияларымыз. Енді сіздер өткен аптада тамаша өнер көрсеттіңіздер. Дауыстарыңыздың жаңағыдай мықты екен қазылар алқасы дәлелдеп берді. Көрермендер де жақсы жоғары баға берді. Енді сол жаңа жоғарыдан түспесе екен деген бізде ниет бар. Тілегіміз бар ішімізде. Сіздерге тек қана сәттілік тілейміз, сахнаға сіздер шығарып салайық. Ән әлемінде мен жалпы сахна үшін жаралған азамат сияқты. Енді Құдай қаласа сіз сол жерде жүрсіз. Айту керек шығар, Айгүл ханым. Мен 99 керек пе? Жылама жаным, кінәлі маған, тәңіріні сенім ұң еткенім. Жылама жаным, адады таңым, сенің деген ербір көптен. Әміре Севдалиева, қошеметтеріңіз! Не деген қойылып, не деген образ, не деген бейне. Қошеметтеріңіз, құрметті көрермендер, қолдап қойық. Расымен де бір ерекше бір әсер алғандай болдым осы әннен кейін.
білгенсіздер ғой. Иә, шынымен де нағыз күздің сондай бір суық қара жаңбырының астында өзіңе бір жаныңа жақын адамды іздеп сағынатын сондай бір керемет әндердің бірі болды. Солай ғой, көрермен, келісесіздер ме? Енді біз дәл осындай ерекше әсер алдық. Майра ханым, сізде қандай әсер болды? Менде әсер керемет. Бұл жерде көп сөздің керегі жоқ. Бүгінгі кеште айтылған мықты дуэттің бірі осы деп ойлаймын. Рахмет, пікіріңізге рахмет. Енді Гүлеке, мен байқап тұрмын, әлде маған осылай көрініп тұр ма? Төлеген Мұхамеджанұлы, Толқын ханым көздеріне жас алған секілді ме әлде? Иә, бір ерекше әсерде отырғаны байқалады. Бүгін өзі жаңбырлы күн болып кетті. Бағана көктемгі жаңбыр болды, күзгі жаңбыр, қар да жауды. Иә, сондықтан шыныменен бүгін мынау өте бір әсерлі ән болды. Жасыратыны жоқ. Мен ойлаймын, менде ғана емес, мынау отырған көпшіліктің барлығын көзінен жас аққан шығар, құдай біледі. Өте әдемі. Жалпы осындай кештің жалпы мақсаты неде? Осындай дуэттердің пайда болуы. Өте жарасымды, өте бір-бірімен керемет жалпы тіл табысқан дуэт болды. Рахмет. Дәл осы жұп Әміре мен Севда бірінші айналымда көш бастаған еді. Енді бүгін нәтиже қалай болар екен, бағдарламаның соңында білетін боламыз. Олай болса, Севда мен Әмірені сахна сыртына сіздердің қошеметтеріңізбен шығарып салайық. Осы бүгінгі айтқан дуэттердің ішінде бір жерлерінен мүлт кетпей таза айтқан дуэт ең жоғары деп айтқаным сол осы дуэт. Тамаша, сонда жұмыс істеген болу керек. Жақсы жұмыс істеген, бұлар кәдімгідей ежелден келе жатқан бәленбай тәжірибе жинаған дуэт секілді болып шықты. Кәдімгідей бір үлкен концертте болып тыңдағанда әсер алдық. Жүрекке, жүрекпен орындаған ән жүрекке жетеді деген осы шығар. Бәрімізді жылаттыңдар. Я входила образ именно. Бұл әнді бар жан тәніммен орындауға тырыстым. Әрбір сөзіне мән беріп, көрермендерге өз жағдайымды ән арқылы жеткізгім келді. До зрителей. Ән, саз, әуен, енді бұл сөздерді естігенде Шәмшінің салтанатты вальстері, сырлы, сұлу туындылары, қазір енді өзіміз сүйіп тыңдайтын отандық композиторларымыздың иірімдері, әдемі әндері лек-легімен, үзік-үзігімен құлақта ойнайтыны рас. Расында әнді тыңдай алатын, әуелете айта алатын, көңіл күйді әнмен, сазбен жеткізе алатын сұршыл халықтың ұрпағы болғанымыз қандай бақыт. Ал сондай әуезендердің бірі ғашық жандардың махаббат әніне айналған Жұмағұл Қыдыралиевтің егіз лебіз әнін жобамыздағы ең әдемі жұп орындамақ. Ендеше сахна төріне Тәуекел Мүсілім мен Зарина Алтынбаеваны шақырамыз. Тәуекел жарады. Ең бастысы ол өз үшін қорытынды жасай білсе болғаны, ал мен оны үнемі қолдаймын. Көрдің бе, өкпен жұмыс жасап тұр. Бірақ шынымды айтсам білмеймін. Мен шығыс әйелімін ғой, сондықтан ер адам алдыда болу керек деп білем. Жаным, здесь келші бағыма ты говоришь. Бұл сон ғой? Қоншы бұл, да, последний көп. Бүгін біз Тәуекелмен бірге егіз лебіз әнін шырқаймыз. Бокал жағынан бұл ән Тәуекелге өте жақсы келеді. Менің ойымша әнді жүрекпен айту маңызды. Ең бастысы жаныңды салу. Кез келген дуэтте ондай жаңағы взаимосвязь болу керек, бір-біріне қарым-қатынас. Біз Зарина толықтай енді бір-біріміз қатты сезінеміз. Егер махаббат туралы айтып жатсақ, онда махаббат сезімін көрсете білу керек. Біз бұл әннің энергиясын тыңдармандарымызға жеткізу үшін барымызды саламыз. Жақсы өнер көрсетуге тырысамыз. Кеттік. Кеттік. Рахмет. Ары қарай өте қызық болады.
Ерекше бүгін образыңызды әдемі. Әдемі, рахмет. Иә, сіздерде енді өте әдемі. Стилистерге көп-көп рахмет. А, большое-большое. Сізге неге сіздей жарасады? Ой, құдайым-ай, тәуекел, сіз неге ойлайсыз? Кейін аптада призрак операда жаңа қара жамылып шықсаңыз да, сахнада жоғары күшті болып көрінді. Рахмет. Қобалжу бар ма? Қобалжу жоқ. Басында бірінші айналымда болды, екінші айналымда сәйкесінше қобалжу бәрі кетеді. Сенімділік бұл. Сенімділік, иә. Енді бүгін жақсы өнер көрсетеміз деген ойдамыз. Енді қазір сіздердің ана жерде отырған көрермендеріміз күтіп отыр. Сіздерге іске сәт, ендеше нағыз бұлбұлдар мен дүлдүлдер қазір сіздерге баға береді. Сәттілік тілейміз, Зарина Алтынбаева. Тәуекел Муслим, ең әдемі жұбымыз. Ендеше сәттілік, сіздерді ортаға шақырамыз. Сәттілік! Тәуекел Мүслім, Зарина Алтынбаева. Неткен көз қарас. Қандай керемет. Қошеметтеріңіз. Махаббаттың иісі аңқып тұрған секілді мен. Иә, осы ретте осы әнді алғашқы орындаушылардың бірі және сіздің орындауыңызда біздің құлағымызға сіңіп қалған керемет әндердің бірі Толқын ханым. Қалай ән ұнады ма сізге? Тәуекел мен Заринаның орындауында. Енді Тәуекел мен Зарина менің вариантымды тыңдамапты. Арнаудың вариантын тыңдапты. Сол менің кішкене көңілімді түсіріп отыр, неге десеңіз. Ол енді классикаға айналған әндер сияқты, оны бұлжытпай айту керек. Келші жаныма, әлде қайда ұшпай, келші жаным, қоншы қолыма, арман аппа құстай, қоншы жаным, келші бағыма. Қоншы қолыма, келші жаныма, деп жазылған Жұмағұл Қыдыралиев ағамыз өзі солай жазып кеткен. Кеткен емес енді, ағамыз бар, тәубе әлі. Сондықтан да... Қаға рұқсат емес пе сонда, әртүрлі сәл болса да стилін өзгертіп айтса? Әрине, кішкене нотаның бәрін дұрыс айту дұрыс, бірақ оған жүрек, әр жүрек әртүрлі қағады ғой. Әркімнің... Әр жүрек әртүрлі қағады. Өзінің айту стилі бар. Иә, айту стилі бар. Құрметпен қарау керек әнге. Рахмет, Толқын ханым. Енді көңіліңіз түссе де, бағдарлама соңында бағаңыз түспесін дегіміз келеді енді. Тәуекел мен Заринаның атынан. Білмейміз енді, тағы бір жұп бар, көреміз. Білмейміз енді. Енді композиторлардың мұңын айтты десек те болады, Толқын ханым. Төлеген мырза не дейді екен? Жалпы енді, мен композитормын ғой. Сондықтан жалпы кейбір әншілер әртүрлі интерпретациямен әндерімді айтады. Мәселен, Тәуекел мен Зарина. Бір трагедия емес, енді соған алып барғандай болып отырып, қоштасып өмір бойын бір-бірін көрмей кететіндей, сондай бір әлгі жылайтындай бір, сондай бір образдар жасады да. Бұларда ондай нәрсе жоқ қой жалпы, не сөзінде, не музыкасында. Сондықтан кішкене сәл артықтау болып көрінді де. Былай екеуі қол ұстасып тұрғанына қарағанда бұл өте алысқа баратын дуэт. Адам байқап қойды. Алысқа көздер отырмыз, рахмет. Дұрыс киімдері де. Зарина қаладан келген әдемі киінген, соңғы күлгімен киінген сұлу, кім дегенім қасына келіп, мынандай бойымен кептірді. Сондай қызық образ, әдемі. Рахмет. Көп рахмет. Сіздердің қошеметтеріңізбен біз Зарина мен Тәуекелді сахна сыртына шығарып салайық. Көп рахмет. Осы әнді мен былай қарап оқыған кезде өзім шошып кеттім. Заринаның да дауысына қарай айтар екен. Заринаны алғашқы рет тыңдағанымда бұл Қарағандыда энергетический университетінің студенті. Кейіннен Шабытқа қатысты. Шабытқа келді. Шабытта бұл үшінші орын алып, ана берілген музыкаға. Мына жерде, я думаю, тым артық кетіп қалды да. Тәуекел, бұл әнді сен күнделікті айтып жүрген сияқты айтып шықтың. Бұл әнді я көп тыңдаймын өзім. Кештерде, караокеде көп айтатын сияқтысың. Жақсы көретін әндерім бірі. Әннің сөзі жаттықталып қалған. Иә. Қорықпай, соншалықты бір сенімділікпен нағыз әнші ретінде бір орындап шықты.
Рахмет, иә. Енді сөз әрине жаттау, мен мағынасын түсінсең, ол бірден жаттау. Керемет орындау болды. Сәттілік тілеймін сіздерге, келіңіздер. Сіздерге рахмет. Махаббатпен жаратқан адамзатты. Шіркін. Мына сөздеріңізге қарағанда, дәл қазір тағы да махаббат туралы ән шырқалмақ. Сезімді соншалықты әдемі астарлап жеткізетін әндер туғызған қазақ композиторларына мың алғыс. Сол композиторлардың бірі Арман Бексұлтанның сағынышқа толы әсем әнін тағы да бір әдемі жұбымыз орындамақ. Сахна төрінде Әділбек Ниязымбетов пен Балжан Бида, шығар салыңыздар. Жақсыға сен алмайды, жаманды жең алмайды кейін. Бірінші сахнаға шыққасын асында енді Бидаштың да осындай менің қателіктерімді айтты, дайындалған сайын. Ол енді қателіктерді дұрыстауға тырыстым. Сосын Бидаштың да осындай маған деген сенім арттырғым келді. Бұл дейтін, бұл да бұл біздің жарыс сияқты, үлкен жауапкершілік. Әділбек Ниязымбетов пен Балжан Бидаштың бағасы. 3-2-2. Қазылар алқасы көңілдеріңізді көтерді осы жұп деп айтып өттіңіз, дегенмен енді бағаларыңыз ол пікірге сай келмейтін секілді. Спортшы ретінде, мына музыкадан тым хабары жоқ адам ретінде, мен ойлаймын, мына 3 деген баға өте жақсы. Енді өзім енді әнші емес болғасын, айтқан сөздерінен келісесің. Енді біріншісінен өттік, екіншісінен жеңілдірек. Бір жағынан сахнаны енді көріп алдық. Бізде солай ғой, рингте бірінші ойды ұтып алсаң, екінші ой жеңілдірек болады. Көбірек жеңілдірек болады, сол сияқты. Осындай үлкен сахнада, халықтың алдында жанды дауыста, жандай нотадан шықпай, солай өзін көрсеткенің өзі бір керемет деп ойлаймын. Бар өнерімді қазір шығара алмай тұрмын. Неге десеңіздер, неге десеңіздер, қарсыластарым отырамын жерде. Қарсыластарым есіп қояды. Бастысы, мен өзімнің жаңағы кешегі өткен қателіктерімді осыған өз өзіме жұмсап отырмын. Ол мүлде бұрын соңнан айтпаған, ол бірақ барынша тырысып өзін көрсетіп отыр, мүлде басқа мамандықтан. Сондықтан бізде үлкен үміт бар. Удар жеп қаламыз. Сіз ана жаққа дайындау керек сияқты ғой жаңағыдай. Енді өткенде айттыңыздар, Әділбек, ой, ешқандай қобалжу жоқ, одан да рингке шығу деген оңай, ән айту деген не де жағдай. Бірақ өткен аптада ән орындаған кезде сәлде болса да қобалжу байқалынды. Енді осы ретте көріп қалдыңдар ма сонда? Иә, соны байқап қалдық біз. Жоқ, шыны керек, иә, мен дайын, басқа ештеңе айтпай қояйыншы. Әділбектің бір бұл жерде жаңағы
нота немесе бір кәсібилік туралы емес әңгіме. Ол жерде мынаны сезініп айтудың өз күшті да. Келіп күлімдеген жайнаған күнімдебен екеуміз қоштасарда саусағың дірілдеген күнім сезем сол бір өзен арнасына тола алмайды өткен күндер айлы түндер көңілдерде Әділбек Ниязымбетов, Балжан Бидаш! Не деген көз қарас десеңізші. Келіңіздер, ортаға келіңіздер. Құрметті қазылар алқасы, бірден айта кетейік, Әділбектің сахнаға екінші рет шығуы. Бұл жалпы дайындық кезінде Әділбек өзін сенімді сезіну үшін, ерекше сезіну үшін сахнаға төрт жағына анандай арқан тартып қоятынбыз. Біз төрт жағына түрлі түсті арқандар сенімдірек секілді менің ойымша. Сіздер қалай ойлайсыздар? Толқын. Қоршаудың ешқандай қажеті жоқ. Бұл жерде мен осы Әділбек мына сахнадан қорқып тұр, айта алмай тұр деп айта алмаймын. Өз-өзіне сенімді тұр. Мен бұл жерде Балжанға айтар едім. Енді сахнада көбірек сен жүр, өзің жүрсің ғой. Кішкене мына Әділбекке бір үйлесімді сондай бір дуэт жасайтын негізінде өзіңсің. Әділбек сенің жүрегіңде болған жоқ. Өз әніңмен, өзің таза әдемі дауысыңмен қанағат болып тұрдың. Сондай бір әсерде отырмын. Бірақ та тағы жұмыс істейсіздер, көңілімізден шығасыздар деген ойдамын. Рахмет. Рахмет, пікіріңізге рахмет. Енді Майра ханым, орындаушылық шеберлігі туралы бір өзіңіз айтып жіберсеңіз. Әділбектің әсіресе. Былғары қолғаптың маманысың ғой жаным. Біз сені көргенде мақтан тұтамыз. Осындай бауырларымыз бар, қазақтың атын шығарады. Қорқпайсыңдар. Сондай керемет батыр жаңа сахнаға шыққанда білінді. Жүрегің дірілі, қобалжығаның үнемі бәленбай ән айтып микрофонды ұстап, жаңағы мықты біздің қасымыздағы әншілер сияқты сахнада жүрген. Сол білінді. Бірақ сонша тырыстың, жаным айналайын. Не болса да ол көктем оралмайды деп бір құшақтау керек еді негізі. Майра ханым, көп рахмет пікіріңізге. Рахмет, керемет жұп. Ендеше сахна сыртына шығарып салайық. Әділбек Ниязымбетов, Балжан Бидаш. Нүктесін күшті қойдыңыз, шынымен де. Рахмет, рахмет. Сезініп айттыңыз. Иә. Сезініп айттыңыз. Қазылар алқасына. Әдем айтты. Айтқанына қосыласыз ба, алып қосарыңыз бар ма? Иә, әрине. Олар енді біздің қателіктерімізді бәрін айтып отыр. Әрине қосыламын. Бұл нағыз өнер жарысы. Дәл осы жарыс алаңына шыққан барлық жұлдызды жұп жоғарғы деңгейде өз өнерлерін көрсетті. Ал енді бағалау сәтіне де
келіп жеттік. Олай болса қатысушы жұптарымызды сахна төріне шақырайық. Алғашқы боп өнер көрсеткен Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. Келесі жұп Берік Тұрсынбеков және Айгүл Иманбаева. Жұбаныш Жексенұлы, Дариға Бадықова. Севда Алиева, Әмре. Тәуекел Мүсілім, Зарина Алтынбаева. Айкер Бесенәлі, Ғазисқа Шекербека. Әділбек Ниязымбетов, Балжан Бидаш. Құрметті көрермендер, барынша қолдап қояйық, себебі нағыз маңызды сәт келіп жетті. Қошеметтеріңіз аямаңыздар біздің қатысушыларымызға. Құрметті қазылар, естеріңізге сала кетейік. Тағы да бір рет, әр жұпқа берер баға қатысушылар санына байланысты. Яғни бүгін 7 жұп қатысып отырғандықтан, тиісінше баға 1 мен 7 ұпай арасында болады. Бір рет қойған бағаны екінші рет қоюға болмайды. Сонымен, құрметті қазылар алқасы, дауыс беруді бастасаңыздар болады. Ал, құрметті қатысушылар, дайынсыздар ма? Ендеше, нәтижесін білейік. Алғашқы өнер көрсеткен жұп, Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. Алты, алты, бес! Тамаша, жаман емес, бастамасы. Жаман емес. Ойларыңыз бір жерден шықты, бірақ Майра ханым, сіз енді әріптестеріңізге қарағанда 5 қойдыңыз. Неліктен? Солай ұйғардым. Жалпы ән орындау, жұп ретінде қандай деңгейде тұрды, солай қойылды. Келесі жұп Берік Тұрсынбеков, Айгүл Иманбаева. 4, 4, 4! Қазылар алқасының ойлары бір жерден шықты. Неліктен? Біз ақылдасқан жоқпыз, бірақ біздің жалпы талғамымыз бірдей болғаны, ол жалпы тәжірибеміз деңгейі бірдей болғаны ғой. Келесі өнер көрсеткен жұбымыз Айкерім Есенәлі, Ғазисхан Шекербек. 2, 3, 3. Толқын ханым, айтыңызшы. Мен ойлаймын, өте әділетті баға, өйткені өте мықты жұптар шығып атыр бүгін. Сондықтан да осындай шешімге келдім. Келесі Дариға Бадықова және Жұбаныш Жексен. Бес, бес, алты. Мен ойымша, жоғары офайлардың бірі, дегенмен Жұбаныш мырзаны барынша бүгін мақтадыңыздар, Төлеген мырза, дегенмен орташа опай қойған секілдісіз. Жалпы мен екі әншінде өте биік бағаладым, бірақ құшын айтқанда бұлардан сәл жақсырақ шыққан жұп болғаннан кейін осы бағаны мен қойдым, бірақ мен үшін бұл өте жоғары баға. Рахмет, келесі жұп. Севда Алиева, Әмре. Жеті, жеті, жеті! Тамаша! Бір ауыздан біздің қазылар алқасы төрешілеріміз жоғары баға қойды. Үш жеті деген бағаға ие болды. Толқын ханым, тұрақты төреші ретінде жауабыңызды күтеміз. Екі бағдарлама бойы бұл жұп көш басында тұр. Неліктен? Өте әдемі орындау, дайындықтар өте мұқты, бір-бірлерін өте қатты сезінеді, нағыз жұп иелері. Жалғастырайық.
Келесі жұп Тәуекел Мүсілім және Зарина Алтынбаеваның бағасын білетін уақыт келді. Үш, екі. Бірінші айналымда өте жақсы ұпай сандарын алған еді. Өздеріңіз пікірлеріңізді естісек осы тұрғыда. Төлеген аға. Тәуекел мен Зарина өте жарасымды жұп, өте әдемі. Жалпы егер де жақсылап еңбектеніп, тағы да осындай бір өздеріне сәйкес келетін ән алғанда, бұлар ең керемет жұп болып шығады. Соңғы біздің өнер көрсеткен жұбымыз Әділбек Ниязымбетов және де Балжан Бидаш. Бұл жерде егер қазір көрермендердің дауысы көмектеспей, өкінішке қарай жарыс жолынан шығып жатса, кінәлі бірінші кезекте Балжан бола ма, әлде жұп па? Менімше жұп емес. Бұл жерде Балжан да, біздің баламыз Әділбек те кінәлі емес. Репертуарды дұрыс таңдай білу керек. Мәселе сонда. Қазылар алқасы өз дауыстарын берді. Құрметті көрермендер, жұптардың тағдыры дәл қазір тек сіздердің қолдарыңызда. Ұялы телефондарыңызды алып, екі жұлдыз мобильді қосымшасына кіріп, өздеріңіздің көңілдеріңізден шыққан жұлдызды жұпқа дауыс бере аласыздар. Естеріңізге сала кетейік, сіздерде 1 мен 7 ұпай арасында дауыс бересіздер. Бір қойған ұпайды екінші жұпқа қой алмайсыздар. Ереже түсінікті секілді, ендеше кірсе берсеңіздер болады, құрметті көрермендер. Сонымен, құрметті көрермендер, сіздерге берілген уақыт аяқталды. Дауыс беру осы жерден тоқтатылады. Бүгінгі өнер жарысына түскен қай жұптың шабысы бәсеңдеу екен? Бағалау қорытындысын білуге дайынбыз. Әділбек Ниязымбетов, Балжан Бидаш. Қазылар тарапынан 1.8%. Ал көрермендеріміз қалай дауыс берді екен? 12.5%. Көрермендер барынша қолдапты. Жалпы ұпай 14.3%. Севда Алиева және Әмре. Қазылар алқасы 12.5%. Көрермендер 10.7%. Жалпы ұпай 23.2%. Ғазизхан Шекербек, Айкерім Есенәлі. Қазылар алқасы 4.8%. Ал көрермендер 7.2%. Жалпы ұпай 12%. Айгүл Иманбаева, Берік Тұрсынбеков. Қазылар алқасы 7.2%. Көрермендер 5.3%. Жалпы ұпай 12.5%. Келесі жұбымыз Тұңғышбай Жаманқұлов, Салтанат Бақаева. Қазылар алқасы 10.1%. Көрермендер 3.5%. Жалпы ұпай 13.6%. Дариға Бадықова, Жұбаныш Ексенұлы. Қазылар алқасы 9.5%.
көрермендер 8.9%. Жалпы ұпай саны 18.4%. Зарина Алтынбаева, Тәуекел Мүсілім. Қазылар алқасы 4.2%. Көрермендер 1.8%. Жалпы ұпай 6%. Бүгінгі кеште ең жоғары ұпай жинап, қайтадан көш бастаған Әміре Севдалиева 23.2%. Ал өкінішке қарай қоштасуға мәжбүр жұбымыз Тәуекел Мүсілім, Зарина Алтынбаева. Мен өз атынан басшыларыңызға алғыс білдірем, әділ қазылар мүшелеріне. Өте қызықты болды бұл жерде өнер көрсету. Бұл енді ерте шығып кетеміз деген ой болған жоқ жалпы. Бұйырса алды әлі талай қызықтарды кездесе берейік. Рахмет. Енді біз де ойламадық сіздерді осылай тез осындай жобадан шығады деген ойда болған жоқ. Біз өнер аламаңында жеңіс те бар, жеңіліс те бар. Тәуекел, Зарина, тек ренжімеңіздер. Иә, сіздерге тек қана шығармашылық табыс тілейміз, сәттілік тілейміз. Асықтарыңыз алшысынан түссін. Көп рахмет сіздерге. Иә, бұл жарыс, бұл өнер бәйгесі. Бірі оза шапса, бірінің шабысы бәсеңдеу болып жатыр. Осымен жұлдыздар жарқырар жарысымыз өз мәресіне жетті. Әр жұп екі жұлдыз болуға әбден лайық. Өнер аламанының ең қызықты, ең тартысты шақтары әлі алда. Ендеше әр аптада ұлттық арнада қауышқан шағайын. Қош сау болыңыздар! Жанып қошып тұр.